Кештің ең қызықты жекпе-жектерінің бірі Брено Петерсон, Бағдат Жұбаныш. Рефердің рұқсатын алуғана қалды. Алғашқы раунд. Ең жеткелі салмақ дәрежесіндегі рейтингтік жекпе-жек солақай. Петерсон. Рейне ең алдымен күресуге ұмтылады. Сынып отырмыз. Бағдат 10 жыл бөлет. Бұл кеттен басқа отыр. Бразилиялық дене бітімін салыстыратын болсам, енді сәл денелі болып көрінеді. Бойды ұзындау, бірақ аяғын бүгіп сәл еңкейіп тұрып алыпты. Брено күрсуда өзінің бір түрлі екен. Алда жұлқылап жүр, байқасуға тырысады. Ең алдымен қазір күресуге асықпайтын түсініп отырмыз. Міне тағы да қашықтықтан жасалған соққы, бірақ әзірше дәл тиген бірде бір соққы жоқ. Бағдат орындады. Міне оверхенд екінші реттен жеткізе алды. Петерсон жауап қайтарып үлгерген жоқ бұл соққыға. Иә, бұндай жекпе-жек мәнерінде Петерсон қауіпті емес. Петерсон жақындай кеткен кезде қауіпті. Бұл спортшының қауіпті шабуылдары. Бұны әрине Бағдат Жұбаныш та түсініп отыр. Аяқтың ұшында қимылдап қашықтықты алыстан соққы арқылы тоқтатуға тырысады. Орнында тұрма деген кеңесті жатыр. Міне аяқты салып кеп жерді, бірақ тейкдаун жасап үлгерді. Брено Петерсон толыққанды тейкдаун емес, қалай дегенмен, бірақ аяқты ұстап құлат алды. Ал Жұбаныш болса толықтай жекпе-жекке деген жоспарын ұстанды. Аяқ жалпы тиме тиген жоқ па түсіну қиын, бірақ көздеген жерге жетті, еңкейіп үлгерді ме екен. Жұбаныш ракурс сәл ыңғайсыздау болды. Нақты баға беру қиын бұл соққыға қазір. Бірақ Петерсонды күтпеген жерден осындай ауыр соққылар жасай алатынын бізге көрсетіп отыр. Әл батыл қимылдау керек әрине. Міне тағы да боксқа ден қоятында шығар бұл жерде Жұбаныш. Шұғыл арада бұл жекпе-жекті қабылдағанына қарамастан Петерсон қауіпті әрине. Ең алдымен стиль жағынан, екінші бұл антропометрия. Әлдеқайда жылдам, байқап отырсаңыздар, Жұбаныш өзінің соққы алмасқан кезде қарсыласынан әлдеқайда жылдам екенін байқап отырмыз. Тағы да алдың қолымен жұлқылап қояды. Кәдімгі бір классикалық бокс қазір. Бокстың стилінде Жұбаныш аяқтың ұшында жеңіл қимылдап джеб қолдануда. Барлығын дұрыс жасады. Міне анда санда оң қолды да қосып қояды, бірақ бұл жолы Брено бұл соққыға дайын болып шықты. Е тағы да алған құлатын болар. Тағы да бірнеше соққы, бірақ әзірше бір қауіп төндіріп жатқан шабуылдар жоқ Бағдаттың орындауында. Ең алдымен қазір ұпай жинаумен айналысуда Жұбаныш. Петерсон жекпе-жек тізгінін біртіндеп Жұбанышқа беріп қойған түсінгеннен кейін міне өзі де ауыр соққы жасауға көшті. Ал керек болсы. Міне мойнынан ұстап дзенін де салып көрді, бірақ Жұбаныш қалқынған көріп тұр. Қадағалап қолмен жаудыратын болады. Аяқпен соққы жасауды тіпті қойды, байқасаңыздар. Бағдат Жұбаныш жаңағы қарсыласын өзіне жақындатып қойғаннан кейін, тейкдаун беріп қойғаннан кейін аяқты қолданбай қойды. Бір минут қалды деген нұсқама естіп отырмыз. Міне аяқты да іске қоса бастады. Орынды әбден үйреніп алған ғой Петерсон қолмен соққы жасауына қарсыласын. Міне анда санда қарсыластан қалдырып аяқты да салып жіберуге болады. Соның өзінде де ыңғайлы қашықтықты табу қиын бұл жерде бағдар. Басқа көбірек соққы жаса деген кеңес естіп отырмыз. Нұсқамалар орында әрине, бірақ бұны жүзеге асыру оңай шаруа емес. Кезек соққы алмасу, клинч. Петерсонның мүмкіншілігі, бірақ қарсыласын еш қиындықсыз қазір клинштен шығарып жіберді. Енді
Раундтың соңында тейкдаун жасау болады ма? Жоқ, өзі қазір аяқпен соққы жасамақшы болған, бірақ өз ойын қолықта жүзеге асыра алмады. Петерсон қапы қалған жоқ бұл жерде. Бейшен шығып бара жатып, өз соққыны дарып алды. Иә, шынымен өте жақсы бәсекелес. Бар. Бұл раундта сәл басымдылықты Жұбанышқа беруге де болатын шығар. Толық емес бір тейкдауннан басқа қауіпті шабуыл жасап кеуге келмейді бразилиялық. Раунд ең қызықты деген сәттерді тамашалап шығайық. Екінші раунд. Жұбаныш бірден ашыласын ығыстыра бастады, бірақ мақты бір қадамдар көріп тұрған жоқ. Петерсон әрине Бағдаттың сәл жақындағанын күтеді. Петерсон ең алдымен тейкдаун жасаудың амалын іздейтін болады. Бірақ Бағдатты тейкдаун арқылы партерге құлату оңай шаруа емес. Аяқпен соққы көрсетіп қояды анда-санда Петерсон, бірақ әлі аяқты іске қосқан жоқ. Тұрысы өте қауіпті екен. Ашық алақан, саусақтарын алға созып алған. Бұндай соққылар өте қауіпті. Тағы да оңғы өте жылдам. Бұл жекпе-жекте әрине Бағдаттың жылдамдығы шешуші рөл атқаруы әбден мүмкін. Қазір міне жылдамдықтың арқасында, қарқынды көтерудің арқасында Бағдат екінші раунд әсіресе міне керемет жекпе-жек көрсетіп отыр. Тағы да бір соққы жалғастыра беру керек. Қанның иісін сезді бұл жерде Жұбаныш. Жібермеуге тырысады. Петерсон өзі ұмтылды. Тейкдаун жасап көрмекші болған шығар. Қулығы жүзеге аспады бұл жерде. Петерсонның алдап көрді. Тейкдаунға да жоқ екен. Шыны керек Брено. Бұл аяққа өту бір түрлі көрінеді, шыны керек. Екі қолды алға созып, басты төмен ұстап, алға жүгіре бастайды. Тағы да міне ашықтықтан жылдам-жылдам басталған соққылардың арқасында бағдат Жұбаныш толықтай жекпе-жек тізгінін өз қолына алды. Әлдеқайда батыл қимылдай бастады, байқасаңыздар, алғашқы раундпен салыстыратын болсақ. Раунд арасындағы үзіліс. Міне тағы да бір соққы. Өте жақсы. Жалғастыра беру керек, бірақ Петерсон тағы да қарсыласының соққыларының барлығын қабылдап анықты шабуылға көшті. Де финишке барудың қажеті жоқ. Барлығын түсініп отыр. Міне енді мерзімнен бұрын жеңіске жетуге бола. Дәл осы қарқында жалғастыра беру керек. Соққылардың санын ұлғайту керек. Берілді. Тоқтатылды жекпе-жек. Бағдат Жұбаныш техникалық нокаутпен Брено Петерсоннан басып. Алғашқы раунд қорытынды бойынша былай аяқталады деп ойлаған жоқпын, шыны керек. Жекпе-жек, бірақ екінші раундта Жұбаныш өзінің деңгейін тағы да бір мәрте паш ете түсті деуге де болатын шығар. Тағы бір құттықтап қояйық. Міне соңғы жекпе-жектегі жеңілістен кейін қайрадан жағдайын түзетіп алды. Жеңіс жолына шығып отыр және бүгін шыны керек оңай жекпе-жек болған жоқ. Әсіресе алғашқы раундта Брено Петерсон біраз қиыншылықтар тудыра алды.
Thank you.